Армысыздар, эфирде бірінші қарағанда телеарнасына ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Бүгін аймағымызда ұйымдастырылған барлық шаралар бірлік пен ынтымақты, отбасылық құндылықтарды жырлау тақырыбына бағытталды. Этномәдени бірлестіктер өкілдері жоғары дәрежеде алғыс айту күнін атап өтті. Қаламыздағы Октябрь ауданының атын Әлихан Бөкейхан есіміне ауыстыруға жұмыстар жүргізіліп жатыр. Өңірлік коммуникациялар орталығында тілшілермен кездескен ауданның басшысы осылай деп мәлімдеді. Жастар мейманханасында бүгінгі мереке мен халықаралық әйелдер күніне орай 40 зейнеткерге арнап дастархан жайылды. Бастама қалалық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімі басшылығымен ұйымдастырылып отыр. Этномәдени бірлестіктер өкілдері жоғары дәрежеде алғыс айту күнін атап өтті. Достық үйінде әндер шырқалып, би де биленіп, бір-біріне деген алғыс сөздер де айтылып жатты. Бұл күні аймағымызда ұйымдастырылған барлық шаралар бірлік пен ынтымақты, отбасылық құндылықтарды жырлау тақырыбына бағытталды. Шараға Қарағанды облысы әкімінің орынбасары Жандос Әбішев қатысты. Бүгінде еліміз бүкіл әлемге бейбітшілік пен өркендеу басқаратын егемен көп ұлтты мемлекет ретінде белгілі. 1995 жылдың 1 наурызында Қазақстан халық ассамблеясының құрылу күні ретінде мәңгі сақталса, осы себепті 2015 жылы ассамблеяның 20 жылдық мерейтойына орай президент 1 наурызды ризашылық күні мерекесі ретінде таңдады. Содан бері Қазақстанда көктемнің басталуынан бірқатар салтанатты шаралар қойылды. Үш жыл қатарынан түрлі этномәдени бірлестіктерінің өкілдері достық үйіне жиналып осы мерекені тойлайды. Бұл күні олар өз отанына және қазақ халқына деген сүйіспеншіліктерін айтып, бір-біріне ризашылықтарын да білдіріп жатады. Алғыс айту мерекесі ұлтаралық достықты одан әрі нығайтады десе де болады. Бұл мерекені біз қуана тойлаймыз. Біздің қазақ еліне деген алғысымыз шексіз әрине. Қазақстан біздің екінші отанымыз десем артық болмас. Шара аясында облыс әкімінің орынбасары Жандос Әбішев сөз сөйлеп, аймақ тұрғындарын алғыс айту күнімен құттықтады. Барсаңызды тұғырлы татулығымызбен, ырысты ынтымағымыздың жаңа белеске жетелейтін бірлігімізді бекемдейтін алғыс айту күнімен құттықтаймын. Ел бірлігі мен ішкі тұрақтылықты сақтау, қол жеткізген стратегиялық табыстарды еселеу біздің алдымызда тұрған маңызды міндет. Сондықтан облыстық ассамблея мүшелері халықтың ынтымағы мен бірлігін одан әрі сақтауға және дамытуға өз үлестерін қосады деп сенемін. Іс-шараның сәнін арнайы дайындаған музыкалық бағдарламалар кіргізді. Мерекелік әндерге барлық қонақтар би биледі. Шара аясында адамдардың көңіл-күйі бұл күн еліміздің барлық азаматтарын біріктіретін ризашылық күн екенін дәлелдеді. Айдар Дәуренұлы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1 Қарағанды телеарнасы. Қаламыздағы Октябрь ауданының атын Әлихан Бөкейхан есіміне ауыстыруға жұмыстар жүргізіліп жатыр. Ал Пришахтинск елді мекенінде біраз жыл бұрын мешіт салуға жер берілген, алайда мешіт құрылысын жүргізуге ешкімде ықылас танытып отырған жоқ. Осы және басқа да мәселелер бойынша тілшілердің сұрақтарына өңірлік коммуникациялар орталығында Октябрь ауданының басшысы жауап берді. Октябрь ауданындағы көпшіліктің көптен күткен бас жаңалығының бірі бүгінде аудан атын Әлихан Бөкейхан есіміне ауыстыру шаралары қарастырылуда. Аудан атын өзгертуге біраз қаражат кетеді. Жергілікті халықтың пікірлерін де ескеру қажет. Оның бәрі біраз уақыт алады дейді аудан әкімі. Қазірде Октябрь ауданының атын Әлихан Бөкейхан есіміне ауыстыруға облыс әкімдігі жұмыс жасап жатыр. Онда аудан атауын жаңартып, қайта заңды түрде тіркеу шаралары атқарылуы тиіс. Дегенмен бұл жұмысты тиімді атқаруға тырысамыз. Сонымен қатар Пришахтинскіде осыдан 3-4 жыл бұрын мешіт салуға жер берілген. Бірақ ғибадат үйін тұрғызуға әкімшілік те, кәсіпкерлер де құлықсыз. Себебі мешіт мемлекеттік мекеме емес. Бұл мәселені облыс әкімімен кездесуінде тұрғындар да көтерген. Әзірге жабулы қазан жабулы күйінде қалып отыр. Оған қоса журналистер шенеуніктің елбасының тапсырмасына орай мемлекеттік тілді қашан меңгеретінін де сұрады. Әкім 1 жылдың көлемінде мемлекеттік тілді үйренуге уәде берді. Разговорный диспетчер, если на литературный язык, изучаем.
Қазіргі таңда Октябрь ауданына тиесілі 22 гектардан астам жері бар. Бұл аумақ Қарағанды қаласының 40%-дан артығын құрайды. Қазіргі таңда ауданда 1045 үй тұрғызылған. Оның ішінде 900 көпқабатты үй пәтер иелері кооперативіне тіркелген. Жылу маусымы қалыпты жағдайда атқарылуда. Жылу желісіндегі апатты құбырлар қалпына келтірілді, дейді аудан әкімі. Жаңабек Нар, Сергей Высоков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Алғыс айту күнінің маңыздылығы және қажеттілігі туралы Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінде өткен дөңгелек үстелде талқыланды. Іс-шараға этномәдени бірлестіктердің мүшелері, ішкі саясат басқармасының мамандары сондай-ақ университеттің студенттері мен оқытушылары қатысты. Алғыс айту күні деп аталатын жаңа мереке елімізде биыл 3-ші рет аталып өтуде. Бір тұтас болып жарасқан 130-дан астам ұлт пен ұлыстың қазақ халқына және бір-біріне деген ризашылықтарын білдіруді көздейтін бұл мерекенің бірінші наурызға белгіленуде тегін емес. Дәл осы күні 1995 жылы қазақ халқының ассамблеясы құрылған болатын. Этот праздник очень добрый, он правда, его давно надо было сделать. Бұл мереке өте ерекше, және маңыздылығы да зор. Менің ойымша бұл мерекенің баяғыдан атап өту керек еді. Себебі біздің қазақ халқына деген алғысымыз шексіз. Қазақстан біздің екінші отанымыз. Айтулы күн туралы студенттерде өз ойларын білдірді. Данила Селишевтің сөзінше бұл ерекше мереке. Себебі бұл мереке мемлекетіміздегі барлық халық тату-тәтті өмір сүріп жатқандығын білдіреді, дейді. Қарағанды мемлекеттік университетінің екінші курс студенті осындай бейбіт өмір сүріп жатқан үшін, халқымыздың бір тұтастығы үшін барлық еліміздің тұрғындарына және елбасына алғысында жеткізді. Менің ойымша осы мереке бұл тұзымдылық және қонақжайлық таңбасы және менің ойымша әр ұлттар достығы және бір-біріне құрметтеуі біздің мемлекетіміздің үлкен деуге үлесі қосады. Бұл шараға тарихшылар, ішкі саясат басқармасының қызметкерлер және этномәдени бірлестік өкілдері де қатысты. Дөңгелек үстелде алғыс айту күнін атап өтудің маңыздылығы талқыланды. Қатысушылар өз сөздерінде әлемдегі ең дамыған 30 елдің қатарына кіру барлық қазақстандықтардың басты мақсат екенін атап өтті. Сонымен қатар бұл мақсатқа қол жеткізу тек бірлескен күш-жігер арқылы ғана, дейді мамандар. Айдар Дәуренұлы, Сергей Высоков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Алғыс айту күнінде 125 мектеп оқушысы концерттік бағдарлама ұйымдастырды. Шараға 300-дей жағдайы төмен отбасылардың балалары мен қаламыздағы түрлі ұлттың өкілдері де көрермен ретінде шақыртылған. Бұл күні алғыс айту ғана емес, жақсылық жасау күні болып та саналады. Елімізде наурыздың бірі алғыс айту күні болып белгіленіп, әр адам өзінің еліне жақындарына алғыс айту рәсімі қалыптасып келеді. Шара аясында қалалық жастар мәслихатының өкілдері де келіп, үгіт-насихат жұмыстарын жүргізді. Сондай-ақ жас депутаттар өздері де күй тартып, түрлі музыкалық нөмірлерді орындады. Бұл шараға бізді әкімдік шақырған болатынды, бұл кезде біз үгіт-насихаттық жұмыс жасаймыз, және біздің шараға белсенді қатысамыз біздің депутаттарымыз. Нөмірлері бар, олардың орындайтын әндері, күйлері. Қарағандылық жүздегі мектеп оқушысы ән айтып бибілеп көпшіліктің көңілін көтерді. Сондай-ақ балабақшаның балдырғандары да сахнада өз өнерлерін көрсетті. Алғыс айту күнінде жасөспірімдер жиналған қауымға ел жұртына сахнада дауыстап ризашылығын білдірді. Олардың осылай үлкендерді сыйлауы патриоттық сезімдерін оятуға ықпал жасайды, дейді ұйымдастырушылар. Бала, яғни әр бүлдіршін жас кезінен бастап өзінің осы мемлекетіне деген алғысын, мемлекетіне деген бейбітшілік өмір сүріп жатқандығы және де осы алғыспен, рахметпен барлық балалардың жас кезінен бастап патриоттық сезімін ойлатсақ деген ойдамыз. Мерекелік шараға өзге ұлт өкілдерінен құралған ұстаздар мен мектеп-интернаттардың балалары көрермен ретінде қатысты. Оған қоса өнер мектебінің оқушыларының салған суреттерінен жасалған көрме кештің көркін кіргізді. Жаңабек Нар, Сергей Высоков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал Ястар мейманханасында алғыс айту күні мен халықаралық әйелдер мерекесіне орай 40 зейнеткерге арналып дастархан жайылды. Бұл шараны Қарағанды қаласының жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімі ұйымдастырып отыр. Кеш барысында ақ жаулықты әжелер ән шырқап, би билеп, көкейдегі шерін тарқатты.
Кешке арнайы шақырылғандарын бірі 80 жастағы Мәркен Мұқашева. Қария 45 жыл саудасымен айналысыпты. Бүгінде тыл және еңбек ардагері құрметіне 6 медалі бар. Зейнеткер әлеуметтік көмек көрсету орталығының қызметкерлеріне ризашылық айтып жылы лебізін білдірді. Осы әлеуметтік басқарып жатқандарға көп көп рахмет. Басымызды қосып жатқанына барлығы енді осындай жақсылыққа жинала берсін. Бүгін енді халықаралық әйелдер күніне жинап жатыр ғой енді. Сол жақсылық болсын, жылда осындай жылда көре берейік. Мұнда жиналып отырғандар Октябрь ауданының әлеуметтік көмек көрсету бөлімшесіне қарайды. Бүгінде қызмет алушылардың жалпы саны 956 адам. Оның ішінде мүмкіндік шектеулі балалар 156, бірінші және екінші топтағы мүгедектер мен егде жастағы қарттар 720, 18 жастан асқан психоневрологиялық аурулары бар 80 тұлға қарайды. Мереке күніне орай мемлекеттік қызметкерлер 40 жеге арнайы дастархан жайып кеш ұйымдастырды. Мемлекеттік қызметкерлер қазыналы қарттарымызды құрметтеп, баршамыздың ортақ парызымыз дейді. Жыл сайын әр мерекеде қарттарымызға құрмет көрсетіп құттықтаймыз. Бүгін алғыс күні, сондай-ақ халықаралық әйелдер мейрамы да жақындап келеді. Осыған байланысты біздің бөлімшеге қарайтын 40 жалғыз басты әжелерімізге дастархан жайдық. Осылайша көтеріңкі көңілмен ниетке риза болған қартаналарымыз алғыстарын жеткізді. Кеш соңы шаһар өнерпаздарының концерттік бағдарламасына ұласты. Ажырқын Сесен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңға жайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Бүгін шахарымыздың барлық жерінде алғыс айту күні тойланып жатыр. Осы атаулы күн қарсаңында Мұхтар Әуезов атындағы орталық қалалық кітапхана ұжымы да мерекен атап өтті. Онда жиналған мектеп оқушыларына Қазақстандағы алғыс айту күні жаңа мейраммен таныстырып қана қоймай, адамдар арасында қарым-қатынасты дамыту маңыздылығы түсіндірілді. Ата-бабама қасиетті елім жерім үшін мың алғыс. Анаға өмір сыйлаған үшін, әкеге құрған болған үшін мың алғыс. Шара басталмас бұрын кітапхана қызметкерлерімен бірге мектеп оқушылар шеңберге тұрып, туған жерге, ата-анаға және қоршаған ортаға деген өз алғыстарын жеткізді. Ұйымдастырушылардың айтуынша, бұл мереке өскелең ұрпаққа адамдар арасындағы қарым-қатынасты дамытып қана қоймай, үлкенге құрмет пен ризашылық білдіруді үйретеді. Қазіргі өскелең жас ұрпаққа осы бір-біріне деген құрмет, ең бірінші Алла, одан кейін мына елбасымыз осы тәуелсіздікті алып берген елбасымызға әке ата-анасына деген құрметі, жолдасына деген құрметі, мұғалімдерге деген құрметі, осының бәрі адамға деген алғысын білдіру болып есептеледі. Сондықтан осы танымдық кеш бәрінің ойында жақсы сақталады деген ойдамыз. Сондай-ақ шақырылған қонақтар арасында аға буын өкілдері де болды. Нина Кадонцева бізді еске алып, ұлттық мерекенің куәсі болуға шақырған үшін өз алғысын білдірді. Қарағанды қаласында мен бұрыннан тұрамын. Бізге әрдайым көңіл бөліп, мерекелерге шақырып отырады. Жалпы қазақ халқы өте қонақ жай халық. Осындай мереке жасаған елбасына рахмет. Бүгінде ұмытпай, міне алғыс күні мейрамына келіп отырмыз. Барлығына рахмет айтамын. Іс-шара барысында нөмір 52-ші мектеп оқушылары патриоттық әндер орындап, келген қонақтардың әңгімесін тыңдап қайтты. Ажырқын Сесен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды спорт ақпараттарымен қорытындылаймыз. Қарағандылық Сарыарқа хоккей клубы плей-офф кезеңінде кезекті жеңісіне қол жеткізді. Новокузнецкте өткен ойында жерлестеріміз жергілікті Металлургты 2-5 есебімен тізе бүктірді. Бұл кеншілер ұжымының 1-8 финалдағы 3-ші жеңісі.
1-8 финалдың 4-ші ойыны тартысты басталды. Себебі қос ұжым арасындағы жойқын шабуылдар мен алмасу сәттері көп болды. Бірақ алғаш болып есеп ашу мәртебесі айдын қожайындарына бұйырды. Дегенмен соғылған шайбаны жерлестеріміз жауапсыз қалдырмады. Араға 10 минут салған Антон Ковалев есепті теңестірді. Таблодағы көрсеткіш 1-1. 2-ші 20 минутта есеп көрсеткіші өзгеріссіз қалды. Ал шешуші 3-ші кезеңде жерлестеріміз тамаша ойын өрнегін көрсете білді. Данил Ердаков өзіне берілген мүмкіндікті қалт жібермей есепті еселеді. Бірақ қарағандылық ұжым бұл нәтижеге тоқтап қалған жоқ. 53-ші минутта Сергей Тополь таблодағы көрсеткішті 1-3-ке жеткізді. Араға бірер минут салған Данил Ердаков дубль автор атанды. Осы соғылған шайбаның ізін суытпаған Кирилл Тамбиев болса 59-ші минутта есепті 1-5-ке жеткізді. Ал Металлург командасы осы кездесуде жеңіске жетпесе де ойынның аяқталар сәтінде есепті қысқартып үлгерді. Бұл бәсеке 2-5 есебімен арқа жігіттерінің пайдасына шешілді. Соперники дома, да, играли. Қарсылас команда жақсы дайындықпен келгені көрініп ақтыр. Әрине, команда ойыншыларын алғысымды айтамын. Олар қойылған барлық талаптарды орындады. Кездесу туралы айтатын болсам, басында қателіктер жібердік. Бірақ жігіттер ол кемшіліктерді түзете білді. Оларға рахмет. Әріптесімді жеңісімен құттықтаймын. Бүгінгі кездесуде біз көп олқылықтар жібердік. Келесі ойында осы қателіктерді болдырмауға тырысамыз. Біз енді келесі ойынға дайындаламыз. Қос мықты арасындағы 4-ші кездесу 3-ші наурызда өтеді. Бұл жолы жерлестеріміз Металлург ұжымымен өз айдындарында бақ сынасатын болады. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 420649 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан оқып тамашалай аласыздар. Сіздермен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.